барша мұсылмандар деп амандасып жатырмыз арнайы ағайын. Шынымен де бүгін міне сабасынан сүт кетпеген, қойнауынан құт кетпеген, шұрғаны сұңқар, мінгені тұлпар, жігіті мырза, келіні ибалы, қарындасы қалықты боп саналған, өскен, өнген, жақсылықтың бағасын берген, осындай қуаныш жасаса, осындай қуанышының жоғарғы деңгейде өтуіне сенген Шапақ атамыздың әулетінде, Мәли әкеміздің жанұясында, Сабыржан бауырларыңыздың отбасында Алланың қалауымен құтты қонақ келсе қой егіз тамады демекші, қос періште асыл айым деген қос ханшайым өмірге келген болатын. Сол ханшайымның өмірге келуіне байланысты Аллаға шүкір деп біз бір шарбын шайды осы екі жақсылармен бірге бөліп ішейік. Шынымен де бүгінгі қуанышымызға өзім деген өзегін жарған етене жақын бауырларымыз, ағайындарымыз жиналды ғой. Алланы еске алып, Құран оқып, өлі риза болмай, тірі баймайды дейді үлкен осы әулеттен өмірден озған үлкен ата-бабамызға Құран бағыштап, осы кішкентайымызға Алладан жақсылық тілеп, бақыт тілеп, ұзақ ғұмыр тілеп, осындай бір іс-шараны жасап жатқан жайымыз бар. Біздің Асқартай әкеміз келіп отыр. Аллаға шүкір, енді тойдың барысында айта жатармыз. Рұқсат етсеңіздер, Алланы еске алып, Құран оқысақ деп жатырмыз. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. هذه التلاوة القرآن الكريم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. القرآن الكريم حصل болған сауап. Осында аумин деп білек көтеріп отырған баршамыздың әруақтарымыз бар демек. Қуаныштың жүрегінің ла илаха илlallah деп соққаны, дінді құрметтеген, Құранды құрметтегені ғой. Алланың нұры жаусын. Енді ағайындар, бүгін шынында үлкен бір керемет бұл әулетті той, бірақ жүрегінің түбіндегі ең жақсы көретін тілеулес адамдарын шақырып бата алып жатсын. Менің айдың шүріне келіп қалдық, үйімде бала-шаға жалпаман ба. Ал әуелімна сөзді ойғанамын, тебіреніп жырақ осып болғанамын. Дүниеде мұнан артық не бар екен, туған жер топырағынан айналайын. Қадам-ау, екі періштенің құтты болсын, үйленіп бойдақтарын жұқты болсын. Отаудың шаңғарағау шайқалмастан, ай барыңның ден саулығың, әгеге аймықты болсын. Алла разы болсын, ұстаз, қандай ғажапсыз. Расымен ағайын, Алланың алдында ағары, пенделік деңгейден жоғары, көңілі баладай, құшағы даладай, кейде бір ағалар болады дейді. Расымен де ұстаз, міне сіздерге арнайы Сабыржан бауырымыз әдемі көңіл ғой.
шапан шапсам деп ниет жасап тұр. Қазақ айтады, шапаның алтын болса да, шапанменен жен керек, әкең патша болса да, ағайынмен ел керек дейді. Наурызбай келіп отыр, үйде Рамазан бар, солардан тараған ұрпақтар, яғни немере шөберенің кәкайына осы шапанның бала бұлғанып жүрсін. Бүгін Алла разы болсын сізге. Ал енді құрметті қонақтар, құрметті біздің әулеттің үлкендері, қарындастарымыз бар, жеңгелеріміз бар, осындағы келіндеріміз. Бүгін мына біздің әулетке келе таралатқанына Сабыржанның отбасында көптен біздің әкеміздің әулетінде болмаған балалар дүниеге келді. Құдай қаласа бізде өсіп өнген отбасылар едік, бірақ егіздер болмаған сол Сабыржанның отбасында дүниеге келеді. Қуанышқа бөліп жатырмыз. Иншалла міне 3 айға жуық болып қалды. Алғаш көрген кезде бір өзі шала туған қос сияқты болып көзге көрініп еді. Қазір бетімізге қарап күліп, кәдімгідей дыбысын шығарып сөйтіп қалды. Иншалла тауба дейміз. Алла тағаланың бергені ғой. Өсе берейік, өне берейік. Тек қана өсіріп жатқан балаларымызға адамдық пен имандылықтың иісі аңқып тұрса екен деп біз Алладан да тілейміз. Жан-жағымыздағы ел жұртымыздан да соны тілейміз. Себебі қазір Алла дейтін адам көп болғанмен солардың имандылығы аздау болып тұрғанын жасыруға болмайды. Алла тағала барлықтарыңызға иман ниеттеріңізді толықта өрістете берсін. Отбасыларыңызда тек қана қуанышты күндер көп болсын. Бала әрбір ата-ананың өмірінің жалғасы ғой. Сол өміріміздің жалғасы жалғана берсін. Барлықтарыңыз отбасыларыңызға бақ, береке, қыдыр келсін деп тілеймін. Сондай қуаныштарым осылай бәріміз бірге тойлау нәрселер. Amin. Сакарадағы отырмаңыз, сізге арнайы шапанымыз бар, шапатын. Батырға лайық қызмет көрсетіп жатыр, Сабыржанның барыңыз. Ал. Жайлауында жүрген жігіт бағып, бойы дос келген жасап жатыр анық той. Алғаш рет көріп тұрсың сыйлығын. Ақталып қолына құжатын алып, акеттен бүткіл документтен қойға дегенде тауып 45 дейді. Міне осы екі балаға бәріне сабақ бердік. Меніңше арман, назым білет мен таяқ деп қойшы. Жақсы. Оянғанда түнде шұбатып, ақсып беріп өсірген. Басқаныма тай-тай қуанып, құсалымды кестірген. Анашым құдретіңе табынамын. Көрмесем бір күн сені сағынамын.
қартаймашы шалынамын. Көз алдымда дәурелі бағалалы тілін алмай есірген. Балалықпен қылсам шалалы herkes beni keşirgen. Anашым құдіретіңе табынамын. Көрмесем бір күн сені сағынамын. Анашым қартаймашы шалынамын. Anашым қартаймашы шалынамын. Sen özgürme қай кезде де көліп жүр көлбалама. Көліп болмаса кілті бар ма? Өмірің өзгеруі мүмкін онда. Тек қана сен өзгірме қай кезде де қол қорып жүрсің бәрінде. Өзіңді жүрген кем көрмей. Жаңа таң намазына тұрады. Сол кезде осы бір әдемі жай намаз сізге Меккеден келген. Рахмет. Қошеметті қояйық, ролиға Алланың дұрыс алсын. Менің байқағаным екі өлең айтсаң екі приз алады екенсің. Бір өлең айтып бермеппін жаңа. Бірақ мен бір сіздерден кешірім өтініп, бір сөз тілектің кезегін берейін деп отырмын. Неге? Себебі бүгін бізде кеше Серік бауырымыздың 40 жасы болды. Алдың күні 19-ында. Кеше Асқар бауырымызбен жақсылық қарындасымыз үйдегі. Бұрын қарындасым еді, қазір жеңешем болып кетті. Көз тимесінде мен жынды жеңеше деп ат қойдым ол кісіге. Төрде отыр. Алдында салды. Кеше сол кісілер үйлерде новосельеде болды. Ол кісілер үй алған болатын. Сонымен мына түскіге мен осы шүкіршілік шайын ұйымдастырдым. Кешке қарай Арман бауырымыздың үйінде шаңырағында Тілашар және қызы туған күні болып жатыр. Сол тойға барамыз бұйырса. Неге бәрі жиі деп ойлауларыңыз мүмкін? Себебі бізде Астанадан, Қарағандыдан, жан-жақтан жолдас жігіттер, қыздар келді да, біз сол аралықта әлі қайта әуре жасамас үшін осы 19-ы, 20-сы, 21-іне осылай жоспарлаған жайымыз. Bir dostum var can bağırım bala gezde. Bir dostum var bilgi kalar dağına gezge. Bir dostum var baylıklara tolup gitken. Әкеміз бен анамыздың берген ілімі, білімі, тәлім тәрбиесі ол тектіліктің арқасында қанмен де жанмен де келетін дүние бойларында туа біткен. Сондықтан сіздерге көп рахмет осындай ұлды тәрбиелеп бізге дос қылып сыйлағандарыңыз үшін. Ал енді мына кішкентай нәрестелер жөнінде айтатын болсақ, шынымен де біз көптеген достарымыздың осы өзіміздің достарымыздың арасында бір-бірімізге жегжат болып, кіндік әке, кіндік шеше деген сондай мәртебелерге ие болып жатырмыз. Аллаға тәрбие беріп жатыр. Орал жеңгеміз. Шөбіреп ағаларыңыздың қызығына тоймай, олай төрде отыра беріңіздер, жастарыңыз ұзақ болсын. Сіздер аман болсаңыздар, бәрі тек қуанып, бақытты өмір сүріп жүре береді. Көп адам өйтіп шоқпар сұрай бермейді. Сондықтан енді мына қазақтың қыздарында да небір қайсар, өжет қыздар болған, болып та келе жатыр. Сол мынау ер азаматтармен бірге атқа да мініп, сол заманның өзінде де жаңағы талай батыр қыздарымыз, жаңағы Қабанбайдың өзінің жаңа қарындасы, жаңағы батырға жаңа тұрмысқа шыққан білесіздер қаншама. Қазіргі жастарға қуанып отырмыз. Жалпы мотивация бар. Көп балалы ата-ана болсақ, балалы шағал болсақ деп жатыр. Бір жылдары біздің кезімізде 90 жылдар менен 2000 жылдың ортасында 2-3 баладан аспай қалған бір уақыт болды адамдарда. Міне осы жерлердің бәрі сондай. 2-3 бала. Жаңа ортаға шығып егіз керек дегенде билеп жүргендер осылар. Кеш қалғандар кішкене. Сол кезде білмейді. Мына жақтағылар. Алла жерде бар. Енді қазір байқап қора келдік. Қабыл болсын, жаңа жылға дейін береміз. Бұл жерде
жерде кісілердің бәрі неге шоқпар туралы айтып жатыр дейсіз ғой. Кейбір ана көздері жаудырып отқан қыздар да бар ана қарасаңыз. Мен сізге қазір видеоны подтверждать етейін. Біздің үйге келеді да, мен достарым, келіншектерім, мен шоқпарымен, мен оларды аластаймын кәдімгі. Өйткені ана шоқпарда, біздің шоқпарда екі асық тұр да. Енді қандай керемет дейді, мен осы соны көргенде өзім таңқалдым. Неге үш асық емес, неге бір асық емес? Екі асық, сол егіз келді да үйге. Енді мынандай да қараңыз, жақсылық қарындасыңызды көріңізші мен. Осы біраз күн бұрын жақсылықпен Асқар үйге келіп, шоқпарды көріп, сипалап жаңағы. Сол жерде өтірік айтпай ақ қояйын, мінекей. Мына қараңыздаршы, мына күйеуі шоқпармен әйелін сипалап жатыр. Енді бұндай видеолар көп мендеші. Мына жерде результат мінекей. Менің бауырым сұп-сұлу келіншекті